Кендеңіз құтты болсын сіздерге де. Рахмет, кендеңіз. Қошеметімізді аямайық. Демек, әлеуметтік желіге жариялап, бұл жұпты танымал еткен өзіңіз болдыңыз ғой. Ол кісі ертен күні бірге болғаннан кейін адам баласы ұрпақ жалғастыру керек қой. Енді мен түсіндім, Эльмира ханым, сіздің жүрегіңізді қалай баурап алғанын бұл түсінің. Эльмираны өз көтеріп, жатқызып, тұрғызып, қиындығына сен өмір бақи төз оласың ба? Бақыт бойға да ойға да қарамайды. Қолымнан келсе сендерді қазір сүргін жіберер едім. Ақ қаздар арасынан ақ қолымды ажырата білмеген сормаңдаймын. Қайырлы кеш, эфирде кейіпкерлерінің тағдырын өзгертуге ықпал ететін бірегей шоу «Астарлы ақиқат». Құрбыластар, қош келдіңдер. Бізде енді бүгін рәсімін бойынша мына сырға салуға жиналып қалдық. Қазір мен енді бұйырсам, менің қолым емес, әжелердің қолы деп бастайын кісіне. Аман сау жүрегіңіз. Ал, кендеңіз құтты болсын сіздерге де. Рахмет, кендеңіз. Қандар бақытты. Әлеуметтік желіде тараған бұл видео қоғамның ерекше назарына ілікті. Атпалдай еркек, қуыршақтай кіп кішкентай елге сырға салып жатыр. Мұны көргендердің пікірі бірден екіге жарылды. Бірі мүмкін емеске жатқызып хайп десе, ендігілер бақыт тіледі. Жоқ, бұл мүмкін емес. Қалайша сау адам мүмкіндігі шектеулі адамды жар етіп алады. Ақылға кірмейтін жағдай ғой, мен сенбеймін. Бақыттары баянды болсын, Алла амандығын берсін, шипасын берсін. Меніңше бұл өтірік жағдай. Бұл да бір хайп үшін жасалған дүниеде, кім білет? Осы жағдайдың рас өтірігін анықтау үшін бүгін біздің студиямызға Нұрсұлтан қаласынан Света Оспанова келіп отыр. Қарсы алайық. Света ханым, сәлеметсіз бе? Қош келіпсіз. Қазір ғана әлеуметтік желіні қарасақ, әр түрлі бір пікірлер айтылып жатыр екен. Бүгін сол 90 ауыз сөздің тобықтай түйінін бірге қояйықшы. Не деп жауап берес, хайп үшін дегендерге мәселен? Енді ол хайп үшін деп айтатқан адамдар ол. Қайдан бұл өмірге сенбейтін адамдар жар, өмірден күдерін үзген адамдар болады. Ол Алланың құдіретін күшілігіне сенбейтін адамдар болады. Біздер өзімізде оны былай қарағанда бастап кезде... Бұл шын ғой, негізі бұл шын болған. Сіз кімнің туысы боласыз? Мен Эльмираның апасымын. Сіз осы оқиғаны өз көзіңізбен көрдіңіз ғой? Иә, өз көзіңізбен көргенім. Эльмираның апасы болғанда отбасында қанша осыздар? Отбасында 5 баламыз. Сіз үлкенсіз бе? Мен үлкенімін. Күйеу бала, құда түсіп келген кезде өзіңіз сендіңіз бе бұған алғашында? Енді сенгенде Эльмираға бір шанс берейік дедік өмірде. Ол бір Алла біледі, оның бағы олама, ол соры олама. Бір Алла тапсырдық, Алла ол мүмкін оған берейін деп тұрған бағы шығар деп, сондай сенімін біз күйеу балаға сендік. Дәрігерлер Эльмираға қандай диагноз қойғанын қазір білу үшін бірге экранға қарайықшы, қымбат көрермендер. Эльмира өте сирек кездесетін ауруға шалдыққан. Кішкентай кезінде дәрігерлер оған жетілмеген остеогенез атты диагноз қояды. Яғни сүйегі морт сынғыш, тіпті науқасты көрпемен қымтап жапса, немесе денесі бұрышы қатты заттарға тисе, сүйегі сынып кетуі мүмкін. Мен алдым, бірақ ауырғанды жаман. Ауырасым енді, аяғым ауырады кейде, қол біраз тепкісі шығып кетеді. Ол жазылмай кейде, ол бір айға жүресін сынып, ол ауыр үстіме көрек, депетсе шық бұдет. Свет, айтыңызшы, Эльмирадан қанша жас үлкенсіз? Мен Эльмирадан 9 жас үлкен. Демек, сіз 9 жаста болған кезде, сіңіліңіз дүниеге келді ғой. Әу баста туылған кезде қандай еді есіңізде ме? Мен өз есімде қалған, менде баламын ол кезде. Ол кезде әйтеуір қолында бинт байлап сөйтіп жатқан есімде. Одан кейінгісін ұжы білмейм. Біздерге мамамды енді өзде жұмысқа деген ерте шығады, ондай жоқ, үш жасқа дейін баланы әбден бағып қағып отыратын үйде деген. Атанамыз өздер темір жолшылар, анамыз тастап кетеді баланы бізге қарап. Бір-біріміз бұрын кезінің бәрі біледі осы жердегілерін, бір-біріміз бағып. Қалай қарау қиын болған жоқ? Балабақша деген болған жоқ. Сонда анамыз тастап кетеді, оны біздер көтереміз, құлатып аламыз. Менде айтып отырмын, арасында біздің де кінәміз бар шығар, оның сүйектерін қисық бітіп кеткендеріне. Құлатып аламыз, атанамызға айтпаймыз, ұрсат шығар келген кезде, қорқамыз айтуға. Ол жылап-жылап жата береді, оны сынықшы аппарат, сынықшы салып береді. Одан қайттан диванға отырғызамыз, ол бала ғой жыбырлап қалған, құлап кетеді.
он қайтан үндеме айтып, қайтан отырғыз қойамыз келген кезде. Сөйтіп, бір-бірімізге қарап өстігенде. Свет айтыңызшы, сонда бір құлап кеткен кезде бірден сүйегі сынып кете ме? Сол бірден не ақ болады? Yes, жылайды сосын, біз оны айтпаймыз. Жылап, мама айтады, ауыртып алған шығар бір жеріңізді. Қайтып сынық шығып барады бұл кездерден де. Сынықшы салып береді, сосын байлап қалады, қайттан жүреді, қайттан құлатып аламыз. Біз де баламыз ғой әлім, енді кішкентай өзі енді. Не себепті, қалай ойлайсыз, сізге қарасақ сіз, әп әдемісіз, басқа төртеулеріңіздің барлығы да... Енді сау шүкір Аллаға. Кәдімгі... Неге дәл Эльмира осындай болып? Жоқ, біздің айтып отырмын, анамыз теміржолшы, теміржолда істегенде мына басына темір есік құлаған, теміржолдың. Анаңыздың не дегенін тыңдайықшы тағы да сөзіңізді бөліп. Бір жарым суткадан бері бермейді маған, емізі баға әкелмейді. Сұрап отырмын, не болды? Балам неге әкелмейсіңдер маған деп. Сұлаймын. Қазір-қазір, ой, деп нетіп кетеді, бұлай жүгіріп, сөйтсем бәрі жан жақтан ана врачтарды шақырып, мынаны тексеріп жатқан ғой, қолын бітсе ауырады. Айтпайды маған не болғанын. Сосын врачым келді Жинский. Сен қорыққан жоқсың ба, ештеңе неткен жоқсың ба деп. Өзі мынау есейе келе сұраған жоқ па? Неге басқа балалар басқаша, мен басқашамын деп? Енді ол болады ғой, кейде ашуланғанда. Енді адамдар қарайды ғой бәрін, көзқарасынан да біледі. Мысалы мен өзім тұрмысқа шыққанша сол Эльмираны өз коляскама итеріп сол қыдыртып жүрдім кеткенімше. Өзінен кейін сіңілім болды, осы сіңіліме қарастым, сөйтіп сөйтіп біз тұрмысқа шыққанша сол бір бірімізге араласып кеттік. Менің сұрамағым, Эльмира осы бір қиындықты қалай жеңе білді? Мен де айтамын, Эльмира, сен өмірден түңілме. Аллаға мың да бір шүкір қылып, сені бағып отқан әке шешең бар. Сенің қасқабағын қарап отқан апаларың бар, апаң бар, сіңілің бар, ағаларың бар, қасқабағын қарап отқан жеңгең бар. Шүкір анаң қарап отыр сенің. Сені ешқашан да мойыма. Бұл өмірде сен төссең, Алланың бір сыйы бар шығар, келешекте өмірде беретін деп. Сен тек Аллаға сен, бір Аллаға тапсыр өзіңді. Өмірге түңілген кездер болды ма? Түңілген кездер. Бір өмірге... Болады ол, енді бізге айтпайды ол. Бізге айтпайды ол, іштен тынатта, іштен тынып, жылайды, аяғы бар қыздарды көреді, аяғы сау адамдар, неге мен ұндай олдым деп та, неге сөйтіп, мәтім Эльмир сөйтіп, түңіледі та өзің енді жаңа жағдайына қарап, тырсаған деп. Отбасылық жылулықты көрді дейсіз ғой. Иә, соның да несі шығар оған, әйтеуір түңілмейтін достары бар, өзің ауылда құрбы құрдастары қонаққа баратын болса, әйтеуір арбасын сүйреп, қаяққа барасың? Звондайды алып кетті мен, кеттік ана жаққа барамыз дейді өздерінің кафелері бар баратын, шашлық жейтін жерлері бар. Өзінің бүкіл ауылда мына Қызылорда қаласында да өздерінің жаңағы жағдайы шектеулі нелердің өзінің нелері бар. Денсаулық шектеулі жандардың араласатын ортасы бар. Ортасы бар ма? Ал сіздер қымбат сарапшылар не ойлайсыздар? Сенесіздер ме? Ағамыздың сезімі шынайы ма, әлде бұл бір өзіндік атақты болу үшін? Салған бір жұмысқа әрекет болу мүмкін де. Өткені өздеріңіз көрдіңіз ғой интернетте, талай әңгімелер болып жатыр. Жалпы осы астарлы ақиқаттың ғұмыры ұзақ болсын деймін. Шынымен де талай жандардың көкейінде жүрген талай мәселелер, талай тағдырлар талқыға салып, халық болып бірлесіп, Дина ханым өзіңізге рахмет айтамыз. Мына кісі күйеу балаңыз ғой, иә? Иә, иә. Сіз бір күмәнмен келіп жатсыз ба, или күдік бар ма бұл жерде? Жоқ, бұл жерде күдік жоқ. Енді біз, мен өзім, біздер не алдық қой, бір ай менің өз отбасымда тұрды. Сіздің отбасыңызда? Көрейік, бір-біріне үйренсін, бір-бірін көрсін. Ол бір айдың ішінде адамның білінеді ол қандай екені. А күйеу балаңыз сондай мүмкіндігі шектеулігі ма? Иә, оның да шектеулігі, көзі көрмейді. Мына жерден экранға қарап тұрсақ, ол кісінің қолаяғы бүтін... Көзі, ол да инвалид екінші группа. Есі бар еркек сияқты ғой? Жоқ, ол да инвалид екінші группаның инвалид, көзі нашар көреді. Көзі нашар дейді, жаңа мен қарап тұрсам, көз көріп тұр оның бұл қарап тұрсам. Екінші группа инвалид өзі. Дене пошымы, бірақ... Иә, дене пошымы жақсы. Бұл жерде махаббат бар ма, жоқ па деген күдік болып тұрған. Да. Ол бәрі де мүмкін. Өліммен неке кенет дейді ғой. Алланың қалауымен болатын нәрсе. Бәлкім махаббат бар шығар, бір-бірін жақсы көретін шығар. Ол біздің менталитетке байланысты да, қазақтарға мысалы, ой, бұл жерде бір нәрсе хайп бар. Мысалы, Джеймс Вуйчич. Аты әлемге әйгілі спикер. Ник Вуйчич. Әйел бар. Бүкіл сондай дені сау да, ауру адамдарға өзінің ақылын айтып жүр. Керісінше мотивация беріп. Бақытты адамдар, біздікілер тек, ой, бір нәрсесі бар, оның несін хайп арқылы өзіне танымалдық жинап жатыр ма деп. Мүмкін олар бақытты шығар. Аздаған жарнамадан кейін кейіпкерлеріміздің өзімен тілдесетін боламыз, сондықтан арнамыздан алыстамаңыздар.
селкеу сенімге дақ түсірмей жүрген Эльмираның өмірі адам айтса нанғысыз ғажайып оқиғаларға толы. Тумысынан мүгедек болған ол өз бақытын табу жолында еш күдерін үзген емес. Армандады 40 жасқа келген кезде өмірде өз қорғанышын тапты. Амангелді Мырза, Эльмира ханым, Астарлы ақиқатын студиясына қош келіпсіздер. Қошеметіміз аямайық. Сәлеметсіз бе? Құршақтай көтеріп шығарғаныңызға мен дән риза болып отырмышын айтқан кезде. Менің ойымша мыңдаған, миллиондаған көрімендерде дәл қазір осы мезетте сіздерге бір бұл қол құшыметін білдіріп жатқан болар. Осындай камераға халықтың үлкен назарына бөленемін деп ойламаған шығарсыздар. Әлгі видео мен сурет қалай интернетке тарап кетті? Тарап кетті ғой, деп подружкам арқасын. Экранға назар аударайық. Қанша маған да бақытты береді деп Аллаға түнімен де ойлайсың ғой енді. Кім алады бізді осындай жаңдай, біз кім керекпіз деп. Қыздар айтады, ей, ничего табылады, қыздар айтады, қыздардың тілегі шығар деп. Эльмира Оспанова бақытынан ешқашан күдер үзбегенін айтады. Өзінің күйеуі Амангелді Мырзамен танысқанда әубаста күдікпен қарапты, бірақ кейін құлай ғашық болғанын жасырмайды. Енді сезім болды, Алла мұнда рахмет айтам. Осы Алла маған осылай қосқан шығар деп, қыр жыл, қыр жасқа толып, күйеуі шығам деп ойлаған жоқ мен. Осы ойлаған жоқ па, өзім толқып жылап жүрдім. Осында менің бақытым қашан кездестіреді, жолығады деп. Талай адамдар кездестірді, талай адамдар көріп кеткендер көп болды. Көзім жұмылып неткенше осы кісіні мен жылатпаймын, бағанағыдай күлкімен я бақытты қылып өмір сүруін кәдімгідей толықтай мен өзім көмектесемін деп сөйтіп шештім и соған мен тұрамын. Тумысынан екі аяғы жоқ болса да келін үй шаруасына мығым, тамақ пісіріп үй жинайды, моншақтардан түрлі бұйымдар жасайды. Керемет, мінекей барлық қошеметтердің барлығы да өздеріңізге. Бір-бірлеріңізді алғаш рет қашан көрдіңіздер? Осыдан сентябрьдің сол орталығында мен мына екінші группа инвалид осы алты ай бұрын алған едім. Мана көзден. Содан мана горсовет Алматыға жіберген еді, санаторияға. Санаторияға? Аха, Алматыға. Бізбен тағдырлас Атыраудан бір 40 адам бардық. Соның арасында Бибігүл дейтін мана апай болды. Сонымен сіз санаторияға бардыңыз? Аха, емделу үшін? Емделу үшін. Бибігүл дейтін апайға айттым, үйленгім келеді. Семья құрғым келеді, бір достойны адам болса, жүрегінде иманы бар. Әйтеуір маған нетпесе де, әйтеуір сыйлап, құрметтейтін адам болса, жұмыстан келгенде, манағы, мен енді көзіме қарамаймын, мен жұмыс жасаймын, өзім еңбек етіп үйреніп қалған бала кезден. Сол енді жұмыс жасап үйге келгенде, манағы, нашар көресіз сонда? Иә, нашар көрем. Қанша пайызға? Енді мына кісілерді мысалға көрмеймін, бағанағы бұлдырлап, вообще бет әлпет көрінбейді. Глаукома? Иә, сондай очки тағуға болмайды деді. Сосын операция тоже болмайды деді, ем жоқ деді, вообщем айтқанда. Сол Бибігүл дейтінге көп-көп рахмет, Алланың бұйрығы болар. Сол Эльмирамен танысып, Эльмирамен сөйлестім. Эльмира не деп жазды сонда? Өмір баянын айтты. Есіңізде ме алғашқы сообщениесі? Сол енді мен бағанағы көп еркекке сенбеймін. Ұялмаңыз енді, айтыңыз бізге деп. Еркектің бәрі бірдей. А, сенбедіңіз ғой. Эльмира ханым, сіздің даусыңызды бір естейінші менде? Амангелге сенген жоқпын мен. Ол маған келем деді Қызылорда. Танысайық деп жазды ғой. Иә, таныстық, біз сөйлестік, сонымен Қызылордаға барамын деп, және күтіп аламын деп. Жүрегіме сенбедім да. Жүрегіңізге сенбедіңіз, ал жүрегіңіз не деді сонда? Сосын таныстық. Таныс деді ма? Таныс деді, сосын жігітпен таныс деді. Сосын танысып кеттік екеуміз. Алғаш көрген кезде? Алғаш. Ұнады ма? Ұнады, иә. Ал сіз аға? Эльмираның айтқан сөзі бәрі өзімнің ойымдағыдай, өзімнің бана өмірбаянымдай кәдімгі сәйкес болды да. 90 ауыз сөздің бүгін тобықтай түйінін қойғымыз келіп отыр аға. Менікі ол махаббат деп айта аласыз ба, мынау хайп деп сынап жатқандарға?
мен енді неге десең шынайы сүйіп, ұнатып, кәдімгідей өзімнің немен мына әке-шешесінің алдына мен өзім бардым, алдынан өтемін деп. Аман келді. Сен жаңа барғанда мысалы Елмираға бардың ғой, үйіне. Мен айтайын да, үйіне бардың. Сен кім бардың? Сен жаңғыз өзіңді көріп тұрмын да, мен әрде жаңғыз өзің барыпсың. Қайда сен туған туысың жоқ па, ағайының жоқ па? Бала кезде мен 4 жасымда ма, әкем мен шешем айырылып кеткен еді. Интернатта мен өмір түсірдім, сонда 7 жыл, 8 жыл. 8 жылдан кейін мана мектепке босатады ғой енді. Одан кейін ұстамайды интернатта, дұрыс па? Диктомда мана 8 жылдан кейін мен әжем тауып, нағашы әжем қолын алып бақты. 20 жыл мен әкем мен ұрымды білмедім тәрі. Руымды білмедім, 30 туамды білмедім, 41 жаста әкемді таптым. Руым кім болды енді? Адай, жемене қалша. Шүкірмін, иншалла, мына 46 жасқа келгенше бір милиция ұстап, я бір аман келді, жаман деген бір, мұны өзім алдарыңызда отырмын ғой. Шешем, әкем ұстап көтсе де оларға ренжіген жоқпын. Ілмеранында өмірбаян өзімнің тағдырымдай көрдім. Бұл кісінде хақылы олар, бақытты болуына, солай емес пе? Мен соны бірге шешіп, бірге бақытты болуға солай шештім. Әкеңіз қазір біледі ме сіздің үйленгеніңізді? Біледі. Әкем де, шешем де, нағашыларым да. Ақ батасын берді ме? Анам берді, әкем де берді. Сіз жаңа айтып жатырсыз да, мен семья болу үшін Елмираны таңдадым деп жатырсыз. Енді Алла разы болсын. Бірақ ол кісі ертең күні бірге болғаннан кейін адам баласы ұрпақ жалғастыру керек қой. Енді ол кісінің денсаулығы соған келе ме, келмей ме? Жағына келсек, мына доктор врачы бар, танимыз. Ол кісілерді айтқан бала көтеріп болмайды нетпейді. Әңгіме ол балада емес. Мысалы, әңгіме мына махаббатпен, сыйластықпен, құрметте. Дұрыс айтасыз. Енді азамат болған соң арым бар, менде де ар бар, менде де намыс бар. Мен намысты ешқашан да жерге нетпеймін, бағанағыдай басқызбаймын. Мен айтып отырмын ғой, бала емес, әңгіме мына екеуміздің сыйластығып, сыйлап бір бірімізді сүйіп құрметтеу. А бала Алла тағала жаратса, бала болады. Бала нетпесе не істейміз? Алланың жазғанына көнеміз. Дұрыс айтасыз. Ал қалай қазір бала көп, бағанағыдай қазір тыстап отырған бала көп. Мен әлі де алдында ойлаймын, алдымда әлі ойлаймын. Енді бір панам, тек қана мен мына үй жалдап қиынға нетіп жүрген шығармын. Панам жоқ, рас, квартирам жоқ, үйім де жоқ, ештеңем де жоқ. Осы жүрген, тапқан табысыма мына жолдасымды киіндіріп, тамақтан әйтеуір нетпеймін. Бірақ енді квартира алып нетсем, алға қарай мына бала асырап алам ба деген ойдамын. Эльмира ханым, сіз өзіңіз қалай асырап алуға оған қарсы емессіз бе? Өзіңіздің арманыңыз қандай осы жөнінде? Сөйлестіңіз бе күйеуіңізбен? Иә, сөйлестік. Енді асырап алсақ та болады деле. Алла не береді сонша. Сіз дайынсыз ғой негізінде. Шын айтқан кезде сіздің анаңызбен сұхбаттасқан кезімізде ол кісі әуелде осы бір сіздің шешіміңізге қарсы болғанын айтты. Иә, солай болды ма? Қазір бірге тыңдайықшы, одан кейін әңгімемізді өрбітетін боламыз. Сол кеше осы 40-қа толды, содан анама мені 40-қа дейін асырады. Мен енді кеттей бала емеспін дейді, айтқан сөзіне өзім нетіп қалдым. Удар сияқты болып кетті де, өзім бір түрлі таң қалып қалдым. Қашып болдың, қалай сен неге барасың, не қалай болады, не болады, кір жуа алмайсың, тамағын істей алмайсың деп. Жылап алдым, мен не істеймін оған. Ойланып, келісіп, апасымен. Барсын, енді бақытты болсын дейді. Анаңыз айтып жатыр, мен біраз күдіктендім деп, үй шаруасында қандай келін болады екен деп. Бірақ шын айтқан кезде бұдан алдыңғы көрсетілген видеоға қарайтын болсақ, сіз үйіңізде бір шыр көбелек айланып жүрсіз. Тамақты да жасап жатырсыз, қолыңыздан да бәрі келетін сияқты. Қалай? Оны қайдан үйреніп? Әлде ағаның соншалық шабыттандырғаны ма, палау жасап беріпсіз? Қолымы әйтір тамақ істеп, әйтір бәрін өзім істеп үйрендім. Бәрін жасай аласыз ғой, қолыңыздан бәрі келеді, барлық тамақ? Иә. Кейбір жерде тамақ білмеген жерінде күйеуім істейді, білмеген жерде тамақ. Көмектеседі ғой? Көмектеседі, иә. Сіз тамақ дайындайсыз, ол жуады? Иә. Наурыз мен мана тамақ
пісірім, неге десең күйіп қалам ба деп қорқам. Ысыға, майға жібермеймін. Бұл кісі тек қана жуа, картоп, қауға шығып ету. Мана жеңіл-желпі жағынан тамақ пісіру, неше түріне деген ол. Сүйікті тамағы қайсыз? Сүйікті тамағы. Енді негізі сорпа енді бана. Сүйіқ тамақ жақсы көреді. Иә, сүйіқ тамақ. Тағы да сюжетке қарасақ, түрлі бір моншақтардан әртүрлі бұйымдар, заттар жасайды екенсіз. Иә, иә. Жасаймын. Оны қайдан үйрендіңіз, қалай? Өзім үйрендім. Өзім үйреніп, жасап, отырып, үйреніп көрейінші деп, интернетте қарап жасап. Оларды сатасыз ба? Сатып, иә. Сатып, оны сол табыс көзі ретінде көресіз ба? Жоқ әлде өзіңізге, жаныңызға хобби ретінде? Енді сатамын, өзіме жасаймын, енді үйге қойып, қолыма жасаймын ғой деп отырып. Амангелді аға, осы Эльмира ханымды кездестіргенге дейін отау құрып көрдіңіз бе? 40 жасқа дейін қазір. Иә, көрдім. Мен 96-та үйленіп, 2008-де айысып кеткен, 2006-та айысып кеткен едім. Екі қызым бар. Үлкен қызым қазір тұрмыста, кіші қызым университетте оқиды. Хабарласып тұрып, екі қызым телефон соғып тұрады. Елмиран өз көтеріп, жатқызып, тұрғызып, қиындығына сен өмір бақи төз аласың ба? Сол көтеріп, Елмиран төзім деп, сен не ғана кен, енді сондай болуың керек. Елмираның жағдайының бәріне қарауың керек, ақша тауып көп беруің керек, Елмираның бауың керек, киіндіруің керек. Сен елгімден кемдік қатарында елден оны қыз балан кем жасауың керек. Сол мәселе сұрақ. Өзің квартирада тұрады екенсің, оңай емес, оның бәрін түсінеміз. Кім квартирада тұрмады, бәрімізде квартирада тұрдық. Бірақ сен жұмыс істеп, енді Елмираның бауың керек. Елмиран сен жақсы қарауың керек. Сен жақсы қарасаң, Елмиранмен қарап отырсаң, жасап жатқан тірліктерің бәрі өте әдемі. Ол екінің бірінің қолынан келемейді. Сау адам өз ондай тірлік жасамайды. Сол сияқты мен сізге айтамын, Елмиран, жақсы қараңыз, екеуіңіз бақытты болыңыз. Бір Аллаға тапсырып жүрсіздер. Шын айтқан кезде бұл үлкен жауапкершілік. Біз барлығымызда сіздердің бақытты болуларыңызды тілейміз. Өз бақытын тапқан Эльмираның ендігі арманы не? Табиғат пен дәрігерлердің айтқаны неге кейде үлеспей жатады? Жарнамадан соң білетін боламыз. Демек, әлеуметтік желіге жариялап, бұл жұпты танымал еткен өзіңіз болдыңыз ғой. Жүрегім лүпілдейді сендерді көрсен. Қолымнан келсе сендерді қазір сүргіз жіберер едім. Әр адамға бір мүмкіндік беру керек. Мейлі ол адам бір күн бақытты болсын, бес күн бақытты болсын. Енді мен түсіндім, Эльмира ханым. Сіздің жүрегіңізді қалай баурап алғанын бұл түсінің. Астарлы ақиқатта Амангелді мен Эльмира. Көпшілікке үлгі болған отбасына қатысты пікір білдірушілер көп. Бүгін 90 ауыз сөздің тобықтай түйінін бірге қояйықшы. Эльмира ханым, сіздің бақытты болғаныңызды шын жүрегімен қалайтын құрбыңыз бүгін біздің студиямызға Қызылордадан арнайы келіп отыр екен. Ендеше Зәуре ханымды дуқыл қошеметпен барыңыз бірге қарсы алсақ. Зәуре ханым, сәлеметсіз бе? Уақыт тауып келгеніңізге көптен көп рахмет. Осы кісілердің бақытты туралы әлеметтік желіге пост жариялап, екі күннің ішінде 9000 оқырман жинағаным бар. Осы передачаға да 400 бағдарламаға мен жібердім, жұрттарға мотивация болсын деп, өткені бақыт бойға да ойға да қарамайды. Мен әлеметтік желіге жариялап, бұл жұпты танымал еткен өзіңіз болдыңыз ғой. Мінекі енді бәрін біліп жатырмыз. Ал сіздер осы әлеуметтік желіге тарап кеткен кезде бір реніш болған жоқ па? Не үшін айтып жатырсың деген сияқты? Реніш болғанда ше, қанша 18 мүн қалық бар, 18 мүн қалықтың түрлі пікірлері бар, ешкімге аузына қақпақ боламайсың. Бұл кісілер мүмкіншілігі шектеулі адамдарды төрт қабірдіға да өмір сүруге жаңағыдай бейімдейді. Бірақ оған қарамау керек. Мен мысалы қазір журналистика факультетінде грантқа 98 балымен түстім, очына оқиым, бірақ бұрынғы мамандығым заңгер. Эльмира, өзіңіз Зәуре ханымды бізге таныстырып өтіңізші. Сіз Зәуре ханымды бізден жақсы білесіз ғой. Қашаннан бері танысыздар. Бұл кім?
бүгін студиямызға келіп отырған? Сәуре, мен жан құрбым. Біз танысқанымызға 9 жыл болды. Араласып-сырласып, жан құрбымдай сыйласып. Бір-бірімізге көмек беріп, бір-бірімізге сырымызды айтып, бір-бірімізге рахмет Сәуреге. Бүгінде көрдіңіз бе, сіз үшін келіп отыр? Иә, рахмет, мен үшін келіп, жан құрбымды рахмет айтамын. Алғыс. Зәурен, енді айтыңызшы, міне біздің сарапшыларымыз Амангелді мырзаға бір күдікпен қарап отыр. Сіз ше алғаш танысқан кезде қалай қарадыңыз? Мұхаммед пайғамбарымыздың хадисінде күдік иман қашырады дейді. Әр адамға бір мүмкіндік беру керек. Мейлі ол адам бір күн бақытты болсын, бес күн бақытты болсын. Бірақ сау адамның өмірін сүріп кетеді ғой. Мен мүгедекпін, мен мүсәпірмін, мен ешкім жақсы көрмейді деген пікір қалыптастырмай, я, сен мүгедексің, сені Құдай солай жаратты, бірақ оның өзінде де әдемі ғып келтіріп өмір сүруге болатын көрсетуге өте орынды. Эльмира, мынау мен сіздің сүйек сынғыштық жөнінде сұрайын деп едім. Әпкеңіз айтып жатыр, кішкентай кезінде әбден құлатып алдық деп. Сонда неше рет осы уақытқа шейін сүйектеріңіз сыныпты? Бала кезімде сынай береді. Көтеп ауыр көтеруге болмайды маған. Ана ауыр көтер. Бір жерге құлап қалсаң, бірден коляска неғып жылжып кетсе құлап сынып кетеді қолым, аяқ қолым. Сонымен алты ай үйде жатасың қолым сынып, сонымен жалғыз. Эльмира ханым, сіз жүресіз ғой негізінде, иә? Жүре аласыз ғой? Отырып жүрем. Аяқтарыңыз бар? Иә. Отырып жүре аласыз? Иә. Отырып істей беремін, бірақ ауыр көтере алмаймын. Эльмира ханым, сіз сияқты жандардың өзінің бір махаббатын тауып, бақытты болып жатқан жағдайлары әлемде аз емес екен. Қазір соларға бір көз жүгіртіп, барлығымыз солардан бір үйренейікші. Әлем елдерінде хрусталды адам деген диагнозбен ауыратын жандар арасында өз бақытын тауып жатқандар аз емес. Ұлыбританиялық Ребекка Динсдейл 31 жасында өз бақытын тапты. Ал дәрігерлер ол дүниеге келгенде 2 жылдан артық өмір сүре алмайды деген екен. Оның күйеуі тура мағынада жарын алақанына салып жүргенін айтады. Бұл америкалық отбасының махаббаты көпшілікке үлгі. Шон Стивенсонның бойы небәрі 81 сантиметр. 18 жасқа келгенше оның сүйегі 200-ден астам рет сыныпты. Украиналық Валентина Минковская қазір 46 жаста. Дәл қазір оның да бақытты отбасы бар. Келіншекке дәрігерлер құрсақ көтеруге тыйым салған. Десе де бұған қарсы тұрған оның қазір дені сап-сау 2 баласы бар. Эльмира ханым, ал сіз осы жөнінде бір дәрігерлермен сөйлестіңіз бе? Дәрігерлер бірақ айтты ғой, саған күйеуге шығуға болмайды деп. Тіпті күйеуге шығуға болмайды деп? Иә, болмайды, өзің ауырасың деп, қиын болады саған деп. Бала тууға болмайды деп, мен айттым. Бір алған қолында деп, күйеуге шығуға. Жуырда менің группаласым, менен бір жас жоғары курс оқитын, ақын аузына ағаш тістеп өлең жазатын, Нұрмұхаммед Абілқасымов деген 4 жыл жаңа бұрын үйленген сау кенчекті алды. Сол кісілер экоға жүгініп, егіз болды, қалқаман, қарақат деп ат қойды. Керемет! Күн студиямызда Жангет хан мырза отыр. Аға, өзіңіз кейде табиғат пен дәрігерлердің айтқандары бір-бірмен үйлеспей жатады. Не дейсіз осы тұрғыда? Бәрі Алланың құдіреті. Иә. Менің жасым 70-ке келгенде мүгедек деп айтуға менің аузым бармайды. Біреуің қызымсыңдар, біреуің балаларымсыңдар. Бірінші оларға біз келгенім менің, қандай менің бір көмегім болама деп келдім мен сендерге. Жүрегім дүпілдейді сендерді көрсем. Қолымдан келсе сендерді қазір сүргі жүрер едім. Мен әр уақытта, ең болмағанда, қиналып жатқан уақытта тіл көмегі,
дәрігерлік көрек болса, дәрілік көмек, егер ұлсат беру атсаңдар, кейін мен WhatsApp-қа сіздерге кірім. Ағаны чатқа қосыңыздар сонымен. Рахмет аға, көп. Менің сіздің сөзіңізден кейін бір өлең есім етісіп отырды. Амангелді аға, сіз туралы айтқан екен. Нағыз еркек сұлу емес пе еркімен, еркіндіктің нұр ойнаған көркімен. Жалғандыққа күрес ашқан ісімен, сүйгеніне берген қайсар сертімен, және соны сақтай білген күшімен дейді. Сақтай біліңіз. Қайғы мен қуанышта бірге өмірдің ащысы мен тұщысын тең көтеруге уағдаласқан Эльмира және Амангелдімен әңгімемізді жарнамадан соң жалғастыратын боламыз. Тұрмысынан ерекше қамқорлыққа мұқтаж болған Эльмираның тұрмысқа шыққаннан кейін өмірі қалай өзгерді. Бұл астарлы ақиқат және біз жалғастырамыз. Тағы да халқымызда сегіз қырлы бір сырлы деген ұғым бар. Еркектерге қатысты айтылған. Сол сияқты Амангелді мырза шын айтқан кезде осы бір теңеуге лайық азамат екен. Экранға назар аударыңыздар. Амангелдіға бұл не суреттер екен? Өзіңіз түсіндіріп өтсеңіз. Бұл енді ана Алматы мана санаторияда біздерде байқау болған. Мына Алматы қаласы мен Шымкент қаласы, Өскемен қаласы мен өнер бәйгесі мен сонда? Өнер қойып сол... Менің ақпаратыма сенетін болсам, сіз бас жүлде иегері атаныпсыз. Солай ғой? Сонда қазылар алқасын қандай өнеріңізбен тәнті еттіңіз аға? Музыкаға жақын болдым. Бала кезден гитарамен өлеңін айтамын. Гитара тартасыз ғой? Иә, гитарамен. Ендеше гитараңызды бүгінгі студиямызға алып келсек, барлығымыз бірге сіздің өнеріңіздің де куәсі болғымыз келеді. Аға, бұл сіздің гитараңыз ғой. Енді мен түсіндім, Эльмира ханым. Сіздің жүрегіңізді қалай баурап алғанын бұл түсінің. Ән айтып берген ғой, иә? Иә. Қандай әндерді айтып берген еді? Махаббат жайлы ойлайды. Махаббат жайлы ойлайды. Жоды. У тебя на ресница, я книжонок не вижу. Лишь огромные слезы, глаза у тебя. А теперь ты нежная, королева снежная. Распустила волосы по белым плечам. Распустила волоса, принесли на голоса, потому что замыты губы у тебя. Браво! Енді түсіндім, қалай кештерді бірге әдемі өткізеткен сіздер. Сондай әдемі кештер көп олсын сіздердің өмірлеріңізде. Осы жерде өлең оқу жерде махаббат тұрал. О, махаббат, сенің сұрың сансыз екен. Сен байласаң, батырың да әлсіз екен. Сен жоғалсаң, бұл өмір мәнсіз екен. Сен жолықсаң, өмірден қамсыз өтем. Сіздің де махаббатыңызды жолықтыруын тілеймін шын жүрегінен. Сұрақтарыңыз бар ма? Айтар тілектеріңіз бар болса. Сіздерге тек қана бақыт тілейміз. Ұстасқан қолдарыңыз ажырамасын. Амангелді, Эльмира, сіздерге осы зайырлы мемлекеттің атында жақсы ұрпақ қалдырып, жақсы өнегелі елге үлгі тұтатындай семья болуларыңызға біз шын жүректен тілектеспіз. Аллах тағала сіздерге денсаулық берсін, күш қуат берсін, сенімдеріңізді арттыра берсін. Аман болыңыздар. Бақытты болыңыздар. Бақытты болыңыздар. Бағдарламаның басында екеу бір-бірінің қолынан ұстағанда жылай жаздадым ғой мен. Нағыз махаббат деген осы. Көп адамдарға сіздер шын пейіл, қамқорлық бірден шын айтқан кезде байқалады. Үлгі сіздер. Тек қана бақыт, тек қана махаббат тілеймін. Апай ойында күдігінен айырылған шығар. Жоқ, мен айттым ғой, бір ай үйде қолымда тұрды деп оның. Бір ай қолымда тұрды, бір ай көрдік, көрейік мынау қалай болды. Бір ай тұрғасын, біздер өзі сенімді болғасын, бұларды өзі
өздерімен өздері. Бол, сені. Жастар болғаншы, оңаша болған жақсы. Алла разылық үшінде бол, біз бір бұрышымызды бердік оларға. Тек жүрсең тоқ жүресің, домалап көп жүресің, суарылап су көшіп, аман келді Елмира, бірдеме-бірдеме жеп жүресің дейді. Сол сияқты өте саған несін деп, мен сырнайды әдейі әкелдім. Иә, осы бір тілегіңізді әдемі әнмен де бір сөзіне жазылған Бауыржан Сөміптің әні «Мен нағыз махаббатты армандаймын» деген. «Мен нағыз махаббатты армандаймын» керемет. Бақталимов мырза бүгін Астарлы ақиқаттың студиясында әлеуметтік желіні шулатып жүрген дара өнерпаз бүгін өз әнін сіздерге тарту етіп жатыр. Жүргенде қатал тұрмыз үйде өнде білмеймін сүйдім бе мен сүймедім бе жастықтың жалын атым сүйсем егер түспесем дәл мынадай күй көңілде мен нағыз махаббатты армандаймын қаздар арасынан аққуымды ажырата білмеген сормаңдаймын. Өтінем сенен ғафу асыл жарым көрсөтпе тарпаң мінез тасын бағын сен менен отыз деме құрмет ізде өртеніп жаға-жаға басылғанымын мен нағыз махаббатты армандаймын оны мен жоғалтыпта алғандаймын ақ қаздар арасынан ақ қуымды ажырата білмеген сормаңдаймын мен нағыз махаббатты армандаймын. Үйлену оңай, үй болу қиын дегенде Елмира мен Амангелдіні алда түрлі сынақтардың күтіп тұрғандығы аян. Махаббатына берік сезімдеріне адал болған жандардың қандай қиыншылық болмасын барлығына төтеп бере алатыны да ақиқат. Бақытқа ұмтылу, бақытты болу ұят емес. Қабылдап.